Әлемдегі ең танымал саяхатшы блогер Мега Американның өзі қазақтың күйін естіп тәнті болды. Сәті түсіп Лос-Анджелестегі өзіміздің қазақтардың наурызына бардық. Наурыз көжемізді ішкіздік, ойындарымызды көрсеттік, ұлттық құндылықтарымызбен таныстырдық. Қазақтың мәдениетін сезінген соң Мегаға қатты ұнап, Қазақстанға келгісі келіп асығып жүр. Негізі бұл жігіт Америкада кәдімгідей құрметке ие екен. Соңғы 3 жылда TikToktың өзінде 1,7 миллиард лайк пен 40 миллиард қаралым жинап, әлем бойынша үздіктердің қатарында тұр. Біз де қалыспай Мегамен бірге Лос-Анджелесте өткен әлемдік жиындарға арнайы қонақ болып барып, әлемдік жұлдыздармен танысу мүмкіндігі бұйырды. Қазақтардікі деп жүрген Threads'тің бастығымен де танысып әңгімелестік. Ең қызығы, менің Инстаграмға шыққан видеомды Рилске салған Инстаграмның SMM-шігімен де танысып, нөмір алмасып алдық. Сапар барысында Мегаға елімізде жаңадан шығып жатқан отандық аутдор киім бренді The Great Step'ті де кигізіп сыйлық жасадым. Мегаға сапасы ұнаған сонша 2 күн тастамай киіп жүрді. Сосын Лос-Анджелесте Садраддинмен де бірге видео түсіріп үлгердік. Бұйырса алдағы уақытта қалап шығайын деп жатыр. Одан кейін қайтар жолда Turkish Airlines берген тегін бизнес класспен демалып, елімізге мәз болып оралдық. Алда бұйыртса бұдан да керемет жаңалықтар күтіп тұр.